абзал, бұл бастар кесілі бүйіліп тұрған негр туралы ақпарат 100% шын екеніне мен сенемін. Мен білесің, өзім Қытайда туып, Қытайда өстім. Бұл Қытайларда чыса, буса дейтін бір мақал бар. Пекинше, мандаринше айтқан кезде чышы ма, бушы ма дейді. Яғни, бұлар сиырдың, бұқаның, кезгелген жаңа қуатты жануарлардың жынысын мүшесін жесе, жыныстық қабілетіміз артады деп ойлайды. Сондықтан қошқардың енін, сиырдың шыбығын, бұғының шыбығын жеп, еркектер естері шығады және оны қымбатқа сатып алады. Мынау қойдың бүйрегін қақтап, кәбап қып, сорпа қылып жеп, бүйрегімізді қуаттандырамыз, бүйрегі арқылы жыныстық қабілетімізді арттырамыз дейтін ұғым Қытайдың кәрісінен жасына дейін жалпыласқан. Ал енді осы ұғымдағы халық құрт құмырсқа бақа шаяннан түк қоймай жейді. Ондағы мақсат анау анаған ем, мынау мынаған ем, бұлардың жатса тұрса ойлайтын осы, бұлардың медицинасы да сол, анау шөптің бәленбай түрінің бұларда дамуы, бір есептен енді кейбір нәрсесін енді мойындайсың, бірақ соның бәрі осы жан бағу, ұзақ өмір сүру деген ұғым бұларда ежелден қалыптасып қалған. Абзал құспан бауыр, Қытайда тағы мындай бір сұмдық мақал бар, жаңағы Шаопин Бұшаучхан дейді. Кедейге күледі дейді, зинақорға күлмейді дейді. Яғни кедей болу намыс, зинақор болу намыс емес дейді. Міне бұл Қытайдың мақалы. Енді осы халық өмір сүру үшін бәрін жеуге, бәрін істеуге, бәрін жасауға дайын, тек мақсаты өмір сүру. Бұл жерде мындай тағы бір мақалы бар. Хаусы бұру ләйхо дейді. Хаусы бұру ләйхо дегені ерлікпен өлгеннен дейді, елше өмір сүрген артық дейді. Мен қазақшалап аударсаң, еркекше өлгеннен, жаңағы ерше өлгеннен елше өмір сүрген абзал артығырақ деген мақалдар бар да. Енді осы халық өмір сүруге деген осындай бір құштарлығымен, мейлі сен елше бол, құл бол, көмпіс бол, намысыңды, арыңды, жұданыңды сат, тек өмір сүру, қарын тойдыру, бұлардың енді бір инстинкт болып қалыптасып қалғанда бұл. Сондықтан бұлар жаңағы осындай бір ұғымда. Енді мынау Африкадағы, мынау жоғарыдағы ел туралы ақпарат әлеуметтік желіде желдей кесіп жүр, бұның жүргеніне біраз жыл болды. Бұл шындық. Бұлардың жаңағы адамның жүрегін жеп, жүрегімді қуаттандырамын дейтіні, адамның бүйрегін жеп, бүйрегімді қуаттандырамын дейтіні, жаңадан туылған сәбиді жейтіні, жаңа түсік тастаған әйелдердің жаңағы шаранасын, жаңағы не еді туғаннан кейін түсетін, бала жолдасын жейтіні, ол ежелден бар дүние бұл. Енді кейін мына мәдениетті қоғам кеп, цивилизация болып, қалталарын ақша тиіп, сосын Еуропа, Америка көргеннен кейін, біраз Қытай, міне 200-300 миллион Қытай, қазір мысалы христиандық, католиктік, протестанттық діндерге нанды, сөйтіп мына кітаби, илахи діндерге сенгеннен кейін барып, мыналарда бәленбай мың жылдан бері бұларда жаңағы иман ұшып кеткен, бір Алланың барлығына, бір жаратушының барлығына деген сенім басы бүтін жойылып кеткен халық енді қайтадан жаңағы 200-300 миллионы сол илахи діндерге сене бастағаннан кейін бұлар қайтадан бір адамилыққа қарай бет бұрғанда шын. Бірақ мына Африкадағы кенде жұмыс істейтін өте төмен жағдайларды жаңағы жұмысқа жалдап алып, артынан оны өлтіріп етін жегеніне мен өз басым ешқандай күмәнім жоқ. Себебі Қытайда мынау Совет одағы мен Хрущев пен Мао Цзэдунң бір бірімен ерегесіп, Қытай мен Совет одағының арасында қатынас үзіліп, анау Қытай компартиясының Совет одағы компартиясы анау 1921 жылдан бастап қаржыландырады ғой 49-ға дейін. 51 жылы Мао Цзэдунң Москваға барып, жаңағы Совет одағынан қарыз алады. Совет одағы Мао Цзэдунңды жаңағы тұтқынға алады үй қамаққа. Одан жуынлай жаңағы Американың тілшілерін Маудың орынбасары ең сенімді серігі. Мау өстіп қамақта жатқан болуы мүмкін деп бейресми Америка құралдары арқылы жаңағы ақпарат шу шығарғаннан кейін Сталин халықаралық қысымнан жасқанып Мауды ашыққа шығарып, Мау ашық сұхбат беріп, содан жуынлай жаңағы премьер-министр өзі Москваға ұшып кеп Мауды алып қайтады. Сол барыста бұлар Совет одағынан қарыз алады. Кейін Хрущев Далянда, Шанхайда, қиыр шығыстағы өлкеде жаңағы әскери база құрам, Совет одағының әскері тұрады, сендер
ауыл шаруашылық аграрлық ел боласыңдар, біз әскери бүкіл өнеркәсіп тауарын сендерге береміз дейді. Мау келіспейді, әскер тұрғызбайсың дейді. Сонымен екі елдің арасы тас талқан болып бұзылады. Мынау Талдықорғандағы мынау Алатау аузына жақын жерде жалаңаш көлде бір мәрте соғысады. Одан анау Жымбаудау деген аралда мына Сахалин жақтағы Қытайдың қиыр шығыс өлкесі тағы бір мәрте соғысады. Сөйтіп Қытай екі ортасы Совет одағы жаман болып, Қытай жаңағы Советтің қарызын қайтарамын деп бүкіл астығы, күрішін, бидайын тұтасымен береді. Оның өзі мынауың сапасыз деп Совет одағы біразын алмайды. Совет одағы алмаған астықты біз жемейміз деп жуынлай, мына шайтандығын көрдің бе, жаңағы Хилунжаң өзенін ағызтып жібереді теңізге қарай. Ал халық аштан қырылады. Сол аштық кезінде Қытайда адам етін адам жеген адамдар өте көп болды. Және бізде жаңағы бала күнімізде еститініміз, тіпті Қытай түгіл дұңғандардың өзі, біз Шыңжаңға анау Шанши Гансуден босып келгенде жолда жатқан өліктерді таңдап отырып, ішіндегі жаңадан өлгендерін қақтап жедік, тіпті шикідей жедік деген адамдарды біздің үлкендеріміз өз құлақтарымен естігенін айтып отырған. Сондықтан бұл Қытайдың адам жейтініне еш күмәніміз жоқ. Оны Қытайдан келген үлкен кісілерден сұрасаңыздар, оны айтып береді оның барлығын.